В рамках проекта «Путешествие по Мангистау» сегодня мы познакомимся с селом Мангистау. Мангистау ауының өзі, Мангистау 1, 2, 3, 4, 5 тұрғын үй массивтерінен тұрады. Барлық халық саны 26127 қазіргі таңда тұрады. Железнодорожный вокзал Мангистау – единственный в области. Отсюда уходят поезда по республике. Состав «Мангышлак Алматы», ходящий ежедневно, самый популярный. Те, кто ездит поездами, знают, как в часы отбытия и прибытия выглядит привокзальная площадь. В недалеком будущем место парковки, тихое, спокойное сейчас, обещают расширить. Средства уже выделены. Был у меня Теміржол вокзалы. Казрин халк бүкіл тек Маңғыстау ауылы емес, бүкіл Ақтау қаласына да қызмет көрсетіп отырған теміржол вокзалы болғандықтан қазіргі таңда алдының мына автотұрақтарының орналасу орындары таршылық көрсетуде. Соған байланысты қазір бюджеттен қаржы бөлініп, біздің вокзал, теміржол вокзалын айналасын кеңейтуге, көлік тұрағын кеңейтуге, абаттандыруға айналасын қаржы бөлініп, қазір конкурстық жұмыстар жүргізіліп жатыр. В доме ветеранов мне сказали, что в Монолинском районе проживает 3 ветерана Великой Отечественной войны. А в доме молодежи Мангистау готовятся фестивали, конкурсы и концерты, которые проводятся либо на площади у Акимата, либо в актовом зале школы, либо в Доме культуры в селе Кызылтөбе. Мангистауында қазір жобалық сметалық құжаттар дайын, 500 орындық мәдениет үйі кітапханасымен қоса биылға құрылыс жұмыстарын бастау жоспарланып отыр. В селе Мангистау есть свой парк, прогулочные дороги, ротонды, молодые саженцы, которые чередуются с более старыми деревьями. В этом году асфальтируют 15 километров дороги Мангистау-3. Мангистау 3-4 елді мекеніне қазір 15 шақырым асфальт жол төсеуге поезды сақталып, қазіргі таңда бастап кетуге қаржы бөлінді. Конкурстық процестер қазір жүріп жатыр. Биыл Маңғыстау 3-4 елді мекені асфальт жол төселеді уже. Қалған Маңғыстау 5, Маңғыстау 1-2 елді мекендеріне де жобалық сметалық құжаттар сақталып жатыр. Село Мангистау. Население чуть более 26 тысяч. 4 средней школы, 4 государственных и 6 частных детских садов. Спортивные и детские площадки. Есть рестораны, кафе, супермаркеты, гостиница и парк, реконструкцию которого закончат в этом году. Железнодорожный вокзал единственный в области. Вода для более половины жителей привозная. Дороги не везде. Из любопытного – памятник Шугабатыру у средней школы номер 5, да частное фермерское хозяйство. Желающие могут испить целебного напитка в Мангистау-3. Кумыс подают сразу после дойки. В рамках проекта «Путешествие по Мангистау» мы ознакомились с селом Мангистау.